Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Қиын кезең артта қалды. Елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді, еліміздің бас дәрігері. Облыстық аурухана жеті оттегі концентратымен толықты. Қажетті медициналық құралды қалалық мәслихат депутаттары алып берді. Осындай қолдау көрсетіп жатқан қалалық мәслихатқа мыңда бір тауба рахмет. Мемлекет бағдарламасының жемісі Текелі қаласына қарасты Рудничный елді мекенінің бірнеше көшесіне тротуар төселді. Мыңда бір рахмет. Бүкіл әлемде пандемия өршіп тұр. Ол Қазақстанды да айналып өтпеді. Індет жүздеген еңбеккер мен зейнеткерді, қарттар мен жастарды, атақты азаматтар мен қарапайым адамдарды арамыздан алып кетіп жатыр. Бұл туралы Қасым Жомарт Тоқаев Twitter парақшасында жазды. Осы арқылы үкімет азаматтардың карантин режимін сақтауда шараларды күшейтуге міндетті екенін ескертті. Даңқты палуан, қоғам қайраткері Жақсылық Үшкемпіровтің қазасы туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдадым. Осы дерттен қайтыс болған азаматтардың қазасы қабырғама батты. Коронавирус пен өкпе қабыну салдарынан қайтыс болғандардың саны әлі де жоғары. Денсаулық сақтау министрлігі мен барлық медициналық мекемелердің басты міндеті өлім-жітім деңгейін ең төменгі шекке дейін түсіру. Үкімет азаматтардың карантин режимін сақтау жөніндегі шараларды күшейтуге міндетті. Онсыз пандемияға қарсы күресте жеңіске жету мүмкін емес. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Президент алаңдаған ахуалға министр Цой Мырза басқа пікірде. Қиын кез артта қалды, елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді дейді. Бұл пандемия басталғалы денсаулық сақтау жүйесі жариялаған бірінші жақсы жаңалық. Ковид жұқтырушылар саны азайған. Қазір күннің өзінде 1500 емес 1069 адам инфекция жұқтыратын болған. Енді осы позицияны ұстап, індетпен күресті әлсіретпеуіміз керек дейді министрлік өкілдері. Қиын кезең артта қалды. Деп айтсақ артық болмас. Қазіргі уақытта жағдай тұрақталып келеді. Қазақстанда жалпы наурыз айынан бері 92662 адамнан індет анықталды. Оның ішінде 30 мыңға жуық науқас емделуде, қалған пациенттер жазылып шықты. Өкінішке орай, кешегі күнмен есептегенде 1058 адам қайтыс болды. Бүгінге коронавирус жұқтырғандар саны едәуір азайып келеді. Мысалы, бір тәулікте 1069 адам ковидке шалдығады. Ауруханаларда дәрі-дәрмекте жеткілікті. Министрдің айтуынша, COVID-19 бен пневмонияға шалдыққандар саны екі есеге азайған. Десе де, пациенттерге арналған 52000 төсек орын дайын тұр. Ал жалпы Қазақстанда COVID жұқтырғандардың 67,5% дертті жеңіп шыққан. Бас дәрігер Қазақстанның біріктірілген статистикаға неліктен кешеуілдеп қосылғанын түсіндірді. Будет правильно. Именно сейчас. Көп адам дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл туралы 18-ші шілдеде хабарласа, Қазақстан статистиканы неліктен 1-ші тамысынан бастағалы жатыр дейді. Себеп мұнда бізге кодировка мен пациенттерді тіркеу жүйесінің сенімділігін қамтамасыз ету алгоритмін әзірлеу үшін қазіргі ақпараттық жүйені баптап, жаңа мәліметтерді енгізу үшін персоналды дайындауға 2 аптаға жуық уақыт керек болады. Бұл өте күрделі әрі көп күшті талап ететін шаруа. Денсаулық сақтау министрлігі ахуал күрделеніп кетсе қосымша шаралар қабылдаймыз дейді. Карантин режиміне маска тағуға қатысты мынадай жаңа ережелер енген. 5 жасқа дейінгі балалар, спортпен жалғыз немесе 5 адамнан кем топпен айналысатын адамдар қоғамдық тамақтану орындарында маскасыз жүруге болады. Алайда әлеуметтік арақашықтық сақталуы тиіс. Азиза Ғазезқызы, Нұрсұлтан.
Елімізде карантиннің кезекті кезеңі басталды. Бүгінен бастап тағы екі аптаға ұзартылған шектеу шаралары Алматы облысында да жүзеге асады. Жаңа қаулы бойынша қоғамдық тамақтану орындарындағы жазғы алаңдар, автовокзалдар, барлық азық-түлік емес базарлардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Санитарлық талаптардың өңірде тиісті деңгейде орындалуын бүгін облыс әкімі бір пысықтап алды. Амандық Баталов апта басында аудан қала әкімдерімен онлайн байланысқа шығып тапсырмалар берді. Жаңа қаулы дәл бүгіннен бастап күшіне енді. Талап тәртіп сол бұрынғыша. Өзгеріс тек барлық жерде енді бетперде тағу міндеттелді. Кафе асханалардағы жазғы алаңдар екі аптаға жабылды. Азық-түлік дүкендерінің уақытына шектеу қойылды. Банк халыққа қызмет көрсету орталықтар қызметіне кешкі 17:00-ге дейін рұқсат етілген. Бұл шектеулер тек 17 тамызға дейін. Қазіргі 17 тамыздан кейін не болады деген сұраныс туындайды елдерде, кәсіпкерлерде. Мониторинг топтар шығып, сол объектілердің дайындығын көреді, тексереді. Егер барлық талаптарға орындалса, сол кезде дайындық деген актіні алады және жұмысын бастай береді. Өңірде коронавирус жағдайы тұрақталып келеді. Бүгінгі күні індет жұқтырғандар 5000-нан асты. 400-інде вирус белгісі анықталған. Екі апта бұрын іске қосылған жағдаяттық орталықта оң нәтижесін беріп келеді. Қазіргі таңда ауруханалардағы ауыр науқастардың саны 80-нен 30-ға дейін қысқарды. Алғашқы көрсеткіштер қуантады. Десе де әлі де аудан қалаларда жұмысты күшейту қажет. Амандық Баталов әкімдермен жауаптыларға жағдайды жіті бақылауда ұстауды тапсырды. Екінші кезең деп жатырмыз. Соған толықтай дайын болуымыз қажет. Тиісті қаражат бөлінді. Ендігі жерде жетіспеушілік, тапшылық болмауы керек. Барлық ауруханалар өкпені жасанды желдету аппаратымен оттегі концентраттармен қамтамасыз етілсін. Осы мәселелердің бәрін аудан, қала әкімдері, сіздер тікелей қадағалауда ұстаңыздар. Әр өңірдегі жағдайда отымды ұйымдастыру, эпид жағдайда қалыпқа келтіру тікелей сіздерге байланысты. Жұмыспен қамтудың жол картасы жаңа оқу жылына дайындық жиындары науқаны да күн тәртібінде. Елді мекендерді газдандыру белсенді жүріп жатыр. Жыл соңына дейін аудан орталықтары Сарыөзек, Бақанас ауылдары мен Талғар ауданындағы Ақтас, Ақтала елді мекендеріне көгілдір отын жеткізіледі. Камшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Облыстық аурухана тағы 7 оттегі концентратымен толықты. Қажетті медициналық құралды қалалық мәслихат депутаттары алып берді. Олар денсаулық сақтау мекемесіне барып, жасанды тыныс алу аппаратын табыстап, науқастардың тез сауығып кетуін тіледі. Қалалық мәслихат депутаттары бұл оттегі концентратын мәслихаттан бөлінген қаржыға емес, өз ақшаларына алып берді. Жиналған 1 миллион теңгені науқастардың демалуына көмектесетін аппаратқа жұмсады. Айтуларынша, осындай қиын кезеңде ел болып, бір-бірімізге жаңашырлық таныту маңызды. Аты жаман індетті тек бірлікпен жеңетіндеріне сенеді. Қалалық мәслихат депутаттарының тілеуі бір, бұл еліміз осы, жұртымыз осы індеттен аман есен өтсе екен. Біз бәріміз біргеміз. Бұл аппараттарды біз Айнұр қоғамдық қоры арқылы алдық. Айта кетерлікті жағдай біздің жерлестеріміз ақындар Балғынбек пенен Жандарбек өз үлестерін қосуда. Олар Балқаш ауданына екі, ауруханасына екі, Кербұлақ аудан ауруханаға жеті, және де Ақсу, Ескелді аудандық ауруханаларға екі-екі аппараттан үлестерін қосып отыр. Облыстық ауруханада қазір 60-тан аса оттегі аппараты бар. Барлығы да жомарт жандар мен қоғамдық ұйымдар және депутаттар қолдауымен алынған. Ақ халаттылар бұл құрылғы науқастардың жасанды демалуына жақсы көмектесіп жатыр дейді. Осындай қолдау көрсетіп жатқан қалалық мәслихатқа, соның ішінде міне ардагерлеріміз сол барлықтары келіп осындай көмек көрсетіп жатқанына мыңда бір тауба рахмет. Айтарымыз осы қазақ халқы өзі бір қонақжай, сондай бір кеңпейіл адамдар ғой. Сондықтан әр уақытта осы тезірек мына бәледен құтылып бір жақсылықта жүруге нәсіп етсін. Қазір бұл денсаулық сақтау мекемесінде 213 адам ем-дом қабылдап жатыр. Мамандардың айтуынша эпидемиологиялық жағдай біртіндеп тұрақталып келеді. Дер кезінде дәрігерлер көмегіне жүгінгеннің арқасында тек шілде айында 300-ге жуық адам аурудан құлан таза айығып шыққан. Мадина Берқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Рудныйлықтар қуанышқа бөленді. Текелі қаласына қарасты елді мекенге ұзындығы 1300 метрден асатын тротуар жолы төселді. Игі іс жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында іске асырылған.
Рудничный ауылы тау етегінде орналасқан. Жері таста, көгалы көп болғанымен көктемен күзде лайсаң болып жатады. Жаяу жалпыға қолайсыз. Себебі тротуар жоқ. Салдарынан жазда да қара жердің шаңын шығарып жүруге тура келеді. Батпақ пен топырақтан қашып, тұрғындар автомобиль жолына шығып алады. Балалар да сүйтеді. Тар жолда көлікпен жарсып, қатар жүрет. Ал бұл қауіпті еді. Ол қорқыныш енді артта қалды, дейді рудныйлықтар. Ұзындығы 1300 метр жаңа тротуарды рудныйлықтар қала әкімімен қатар жүріп көрді. Тақтайдай соқпаққа тұрғындар дән риза. Қазір мына жолдың өзі дұрыс болды. Дұрыс болды. Көп-көп рахмет айтамыз бәріне. Мына көшені ең аяғы ауылдың ең аяғына шейін салынды бұл тротуар. Мына жақта тротуар салынған. Әйбет, өте әйбет. Оны керек емес жердің бәрін алып тастап, қайтадан тастың бәрін бір шетіне қопарып, бір шетіне шығарып нетіп, сонда тротуар анау акиматтан ары қарай өте не бар. Рудничный округіндегі жаңалық бұл ғана емес. Тұрғындарды таза ауыз сумен қамту мақсатында жаңа су қабылдау қоймасы салынды. Жоба жергілікті бюджет қаражатынан жүзеге асты. Жалпы жауаптылардың айтуынша бұрынғы су тазарту жүйесі алысырақта болыпты. Оның өзі ескі, 70 жыл бұрын салынған. Осы судың қайдан келе жатқаны барлық жерден бұлақтардан, қардың ерігені. Солар арқылы осында келеді. 273-ші труба сомен поселыққа келеді. Оның ұзындығы мұнан 750 метр жерде жатыр. О жерде тазарып, хлорицетіп, фильтрациядан өтіп, сүзгіден и ауыл тұрғындарына жіберіледі. Мұндағы судың көлемі 50 куб литр. Бізге ауыл тұрғындарына жеткілікті. Көктемде су қатты ашқан кезде біз шлюздар арқылы көтеріп, артық суды ағыз жібереміз. Себебі бұдан ағып түспес үшін. Жалпы бұл елді мекенде жұмыспен қамтудың жол картасы аясында екі жоба іске асқан. Бірі ұзындығы 1300 метрден асатын жаяу жүргіншілер жолы, екіншісі мына спорттық балалар ойын алаңы. Келісім шарт бойынша мердігер мекеме 12 шілдеде балалар ойын алаңын бітіру керек еді. Енді бір айлық мерзімі бар. Егер тамыздың 12-сі күні әмбебап спорт алаңы қолданысқа берілмесе, жауапты компанияның құжаты сотқа кетеді, дейді Текелі қаласының әкімі. Әртүрлі алып қашпа сылпа әңгімелес. Әңгімелерді айтады, бірақ уәде беріп отыр 12-ші ауысқа дейін, тамызға дейін бітіреміз деп. Егер бітірмесе, 12-ші тамыз күні бұлардың құжаты сотқа кетеді. Соттың егер шешімі шығып жататын болса, бұл компания қара тізімге еніп, бұдан былай ешқандай тендер ұта алмайтын жағдайға душар болады. Бұлардың тағы да Текелі қаласының өзінде 6 спорттық алаңдары бар. Ол жерде де көптеген ескертпе сындар бар, олар бітірген жоқ. Солармен 2 шарт бойынша біз оларды сотқа береміз. Айта кетейік, Текелде жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында жұмыс қарқынды. Негізі 13 жоба бар. Оларға бөлінген қаражат сомасы 1 миллиард 837 миллион теңге. Мемлекеттік бағдарлама аясында бұл қаржыға әлеуметтік нысандар, тозығы жеткен мектептер жөнделіп, жолмен қазандықтар жасалып жатыр. Бүгінде 4 жобаның құрылыс жұмыстары аяқталып, қолданысқа берілген. Елдана Серікбайқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Алматы облысына қоғамдық бақылау тобы келді. Олар корона індетпен күресіп жатқан емханалардағы дәрі-дәрмек, медициналық қажетті жабдықтар мен азық-түлік қорын тексерді. Облыстық емхана мен Текелі қалалық ауруханасында болды. Концентрат 64 кислородных 64. Когда получили? Так, полностью укомплектованы мы были 2 недели назад. Алматы облыстық емханасында 345 емделуші жатын орны бар. Олардың 140-ы COVID науқастарын арналған. Тексеріс барысында ИВЛ аппараттары мен медициналық қызметкер құрамының жеткілікті екені айтылды. Алайда мамандар мұнда компьютерлік томография құрылғысы қажет дейді. Біздер потребительдер ел қалып қой. Қалып біздерге көп обращение жасайды. Білгісі келеді ел қалыптың. Көмегі қалай барып жатыр, бөлінген ақшалар бәрі дұрыс беріліп жатыр ма, дәріге кетіп жатыр, дәрі бар ма, жоқ па, тамағы бар ма, жоқ па деген сұрақтар біздерде көп келеді. Сөзбен, да, сөзбен айтылды, со айтылған сөздері действительно ли соответствует реальности, на самом деле біздер көре алмады.
Тексеріс тобы облыстық ауруханадағы дәрі-дәрмек азық-түлік қорын көзбен көрмеді. Оған мүмкіндік те болмады. Себеп қойма дәл корона індетпен күреш жүріп жатқан аймаққа жақын. Кейін тексеріс текелідегі емханада жалғасты. Мұнда 135 науқасты бір мезетте емдеуге мүмкіндік бар. 57 медицина қызметкері жұмыс істейді. Дәл қазіргі уақытта 65 жатын орын бос. Жалпы мұнда да барлық азық-түлік дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Сколько стационаров объехали по стране? Вот такого дышащего ХБ, античумного комбинезона мы не видели. Мы это впервые видим. Вот честно я вам говорю. Талаптар бойынша айтып өтсек, я бәрі сай, бәрі келеді. Әлі де толықтыратын жерлер бар. Оны біз бәрін жазып алдық. Енді ары қарай министрлікке сол сауалнаманы жеткіземіз. Жалпы елде тексеріс тобының жұмысы 2 апта бұрын басталған. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі қоғамдық бақылау белсенділеріне елдегі COVID ахуалға қатысты дәрігерлер мен ел тұрғындарына барынша қолдау көрсетуді тапсырған. Сондықтан олар тікелей министр тапсырмасымен республиканың өзге де облыстарындағы емхана жұмыстарын тексеруді жалғастырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Медицина мамандарын марқайтты. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы медициналық емдеу мекемелеріне қайырымдылық жасады. Достық үйі Құрбан айт мерекесінде алдыңғы шепте жүрген дәрігерлерге арнап құрбандыққа мал шалды. Республикалық мың алғыс акциясы аясында бір ірі қара мал, бір ұсақ мал құрбан етті. Осылайша орталық өкілдері мереке күндері қайырымдылық пакеттер үлестірді. Құрбан айтта Талдықорған аймағы бойынша 57 ірі қара, 600-ден астам ұсақ мал құрбандыққа шалынған. Құрбандық еттері авто еріктілермен көмегімен 5531 отбасыға жеткізіліпті. Бұл жайлы Жетісу медиа ақпараттық алаңындағы баспасөз мәслихатында айтылды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдықорған өңірі бойынша бас имамы Ардақ Оразбаев онлайн Құрбан айт мерекесі қалай өтті тақырыбында баяндама жасады. Құрбан айтта ысырапқа жол берілмепті. Құрбандыққа шалынған мал еттері тек мұқтаж көп балалы отбасыларға, туа біткен аурулары бар адамдарға, қарт адамдар мен ауруханаларға үлестірілген. Айта кетейік, онлайн режимінде құрбандық шалу облыстың барлық ауданы мен қаласында арнайы бөлінген 25 орында өтті. Жалпы облыс бойынша 11 мыңнан астам отбасына ет таратылды. Құрбан 2020 нүкте кезет сайты қайырымдылық мақсатында ашылған еді. Осы қайырымдылық мақсатында бұл өз мақсатына жетті деп мен толыққанда айталам. Себебі біздің республикамыз бойынша 70 мыңға дейін жуық қандастарымызға осы құрбандықтың еті үлестірілді. Соның ішінде біздің Талдықорған өңірі бойынша 23200 килограмм ет 5531 отбасына үлестіріліп берді. 60-қа жуық авто ерікті, 250-ге жуық қарапайым қатардағы жас ерікті жігіттер келіп, осы біздің құрбандық шараларындағы тонналаған еттерімізді тарқатуға өз күштерін жұмылдырылды. Қазақ спортының қара нарғылады. Тәжді індет алыпты даямады. Бар қазағына жақсылық тілеген жақсы адамды арадан жылып әкетті. Қазақстан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіров 69 жасында көз жұмды. Ол аңыз адам еді. Қазақ атын әлемге танытты. 1980 жылы Мәскеу олимпиадасында грек-рим күресінен олимп шыңын бағындырды. 29 жасында намысын жанып, жасындай жарқылдады. Ақтықсында әлемнің екі дүркін чемпионы румын спортшысын арқадан аса лақтырып жеңіске жетті. Тәңірі тілеуін жарылқап, тұңғыш чемпион атанды. 15 мемлекеттің ішінен шетелге барып, содан үлкен дәреже алу ол қиынның қиыны болған. Енді 15 мемлекеттің ішінде оңай емес қой енді. Ал қазіргі біздің мынау бізге біткен бір бақыт қой, келген үлкен бұл Алла тағалаған берген бізге арасы. Жақсылық Үшкемпіров 1951 жылы 6 мамырда Жамбыл облысының Текістік ауылында туған.
спортқа Семей қаласында малдарерлік институтта оқып жүрген кезде бет бұрады. Алдымен қазақ күресі, кейін грек-рим күресіне икемделіп, талай байрақты бәсекеде жеңіске жетеді. Олимпиада баспалдағына дейін сан кедергі, сан белестен жан кешті еңбегімен етеді. Соңында жеңіске жетеді. Қазақтың дара перзенті Дінмұхаммед Қонаевтың өзі мақтан тұтқан. Тұтамдай бойындағы өр рухына тәнті болыпты. Ол жайлы былай деп жазыпты. Мен тарихта қалармын, бәлкім қалмаспын. Бірақ бір жапырақ болса да, ел мен жердің атын шығарған жақсылықтай жігіттер қазақтың тарихында алтын әріппен жазылатын сөзсіз. Спорт тарланы үлкен спортты абыройлы аяқтайды. Іскерлік танытып, кәсіпкерлікке бет бұрады. Бейнетте еңбекті ел дамуына арнайды. Жетісу өңірінің спорты мен әлеуметтік-экономикалық дамуына сүбелі үлес қосты. Әсіресе Жамбыл аудандағы Мыңбаев ауылының көркеюіне күш салды. 6000 тұрғыны бар елді мекендегі халықты жұмыспен қамтыды. Ата кәсіп мал шаруашылығын өркендетті. Дәмінің ерекшелігіне байланысты кастрансы көп болып жатыр. Мына Түркменстанға өткіздім біраз, одан кейін Таджикстанға, Өзбекстанға. Мына жақта Ресейге де келісім өткізіп жатырмыз. Жақсылық Өмірәліұлы Алматы облысының газдандыру ісіне де атсалысты. Талай жанға қуаныш сыйлады. Кейбіреудің үйінде дегі ең болмаса батареясы да жоқ жылтатын. Соны батарейларын салып, соны бәрі қолымыздан келгенше еңбек етіп жатырмыз. Жалпы спорт тарланының Алматы облысына жасаған жақсылығы ұшан теңіз. Облыс әкімі Амандық Баталов маңызды шаралардың барлығына ел ағасын ерте жүретін, өнегелі ісін айтып, тәжірибесімен бөлісетін, халыққа ақ батасын беретін. Амандық болсын, жақсылық болсын, осы әлемдік әлемдегі чемпион шықсын, болмаса әкім шықсын ол. Мейірім мен қайырым, Үшкемпіровтей өнегелі тұлғаның бойында бар қасиет. Атымтай Жомарт талай қайырымдылық шараларына қатысты. Қолында барды жұртымен бөлісті. Елім өнсе, өссе деді. Еңбек еленді де. 2017 жылы Қазақстанның еңбек ері атанды. Елбасы өзі марапаттады. Тапқанның біразын елге берсін де сен сияқты. Сүйту керек. Жаңағы жас жұбайларға пәтер салып бердің, 50 пәтер бар ішінде. Иә. Балабақша салдың. Спорт комплексін салдың, 200 бала. Күресіп жатыр қазір. Күресіп жатыр, иә. Құдай шүкір мал бар, бәрі жетеді. Бөліп беремін бәрін. Еңбекқор азаматтың өмірдегі басты ұстанымы жас буынды спортқа баулу еді. Жетісудың талай жасын спортқа тартты. Әр кездесуінде қазақ азаматтарын жігерлендірді. Чемпион боласыздар ғой, иә? Жақсылығы жайлы көп айтуға болады. Көп айтады да, айтылады да. Әңгімелесіп сұхбаттасқан кезде ол кісінің ең бірінші қарапайымдылығы. Ол бала мен бала, дана мен дана болатын кісі. Ұру деген жоқ. Мынау бір әгі бір бақталастар деген мүлде жоқ. Ол кісіде тек қана бір ғана дүние ол ұлт. Грек-рим күресінен әлем чемпионы, екі дүркін кеңес одағының чемпионы, бірінші дәрежедегі құрмет пен барс орденінің иегері, есімі алтын әріппен әлем шыңына қашалған ұлт мақтанышының зор арманы бар еді. Ол өмірімде жалғыз деген атап жақсы нәрсе емес қой ол. Қанша миллиондаған жанкүйерлері бар, спортты жақсы көретін. Бәрі де осы күресті жақсы көреді. Сондықтан да осы күрес түрінен бір өзім сияқты бір қазақтың бір қара көзі шықса деген арман. Қазақ спортының алып бәйтерегі құлады. Бірақ өзі сүйген қазағы ұмытпайды. Алып адам аңыз адам болып қала бермек. Жақсылық ағамыздың аты ешқашан өшпейді. Ол кісінің өткізіп жатқан жарыстары жалғасады. Ол кісінің жасаған істері жалғасады. Ол кісінің көтеріп жатқан ауыл шаруашылық саласы ары қарай көтеріледі. Қазақстан халқы жақсылық Үшкемпіровті ешқашан ұмытпайды. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.